Тіпті, қараңыздар. Адамдар қабірлерінен оянған кезде ең бірінші оянатын кісі кім? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Неге, білесіздер ма? Неге? Bir kitap берем, жауабын айтқаныма. Не үшін бірінші пайғамбар тіріледі? Үмметіне шапағат ету үшін, үмметінен кешірім сұрау үшін, үммет үшін кешірім сұрау үшін, я? Алланың сүйікті құлы болған, я? Алланың сүйікті құлы болды, жақсы вариант. Не дейді? О жерде дағуат жоқ, бұл о жақта ғой дағуат. О жақта чисті сұрақ жауап қой. Ал? Сұрақ жауаптың қасында. Жобаласады, я. Мына бауырым сізге мұнай. Түсіндіріп берейін өзім. Қараңыздар. Жобаласты жауабы. Үмметі оянған кезде, сұрақ жауабының жағдайын білген кезде қорқып кетпес үшін бірінші пайғамбарымызды көреді екен. Көрдіңіздер ма? Соны көріп барып жүректері басылады дейді. Сол үшін пайғамбар олардың алдында бірінші тіріліп күтіп тұрады екен. Біліп алыңыздар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қабірінен бірінші оянып, үмметін істеп тұрады, күтіп тұрады. Аналар өзінің амалдарын біліп тұр ғой, қорқып тұр ғой жағдайлар. Шошып қабірлерінен оянғанда пайғамбарымызды көріп жүректері басылады дейді. Көрдіңіздер ма? Сондықтан пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бізге мына жақта да керек, о жақта да керек, оның ар жағында да керек екен ғой. Сол кісіге мықтап жабысып алуымыз керек. Көрдіңіздер ма? Керек па пайғамбарымыз? Керек қой. Ол қабірде де сұрақта бар ғой ол. Пайғамбарың кім деген сұрақ бар ғой қабірде. Енді соны мысалға мешіттегі жамағаттың 80% білмесе, ол қалай жауап береді ертең мысалға пайғамбарымыз туралы? Оның бер жағында біз иманды қалай сақтаймыз пайғамбарды танымасақ? Көрдіңіз ба? Бұның барлығы өте ауыр нәрсе. Сондықтан пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға деген біздің неміз болу керек? Махаббатымыз болу керек жүректе. Жүректің түкпірінде бір махаббат болу керек. Бағанағылардың бәріне махаббат толып тұр ғой. Дүниеге деген, басқаға деген махаббат ұрып тұр. Мына жаққа келген кезде ақсап қалып жатыр да пайғамбарға келген кезде. Көрдіңіздер ме? Иманның ешбір адам ләззатын тата алмайды дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисі бар. Ешбір адам иманның ләззатын тата алмайды. Алла және оның елшісі барлық нәрседен абзал, жақсы, сүйікті болмайынша дейді. Қараңыздар. Ешкім иманның ләззатын тата алмайды. Және не дейді? Бір сахаба келіп айтады дейді. Я Алланың елшісі, қиямет қашан болады деп айтады дейді. Осы сұрақ қой бәрімізге келетін. Мекке жап-жасыл болып кетті, қиямет болайын деп жатыр. Анау бүйтіп тұр, қиямет болайын. Бәрі қиямет шақырып жатыр, білмеймін. Дайын тұрған сияқты бәрі. Қиямет қашан болады дейді жаңа. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, дайындаған бірдеңең бар ма дейді. Жоқ қой дейді жаңа сахаба. Қатырып оққан намаз да жоқ, қатырып ұстаған ораза да, садақа да жоқ деп айтады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қалай онда? Анау айтады дейді, мен бірақ дейді, Алла және оның елшісін бүкіл нәрседен артық жақсы көрем деп айтты дейді. Қараңыздар. Олай болатын болса, сен жақсы көргеніңмен бірге боласың деп айтты дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Керек пе екен тағы да? Пайғамбарыңмен бірге боласың деген сөз, пайғамбарымыздың жәннаттағы мәртебесі ең биік жоғарыда. Ал оған сүйікті, махаббат қойған кісі, сол кісінің ең биік мәртебеде жоғарыда қасында отырады деген сөз. Раббысының дидарын қайта-қайта көреді деген сөз. Көрдіңіз ба? Бұл әшейін нәрсе емес пайғамбарымызға деген ілесу. Бұл біріншіден иманды сақтау, екіншіден өзіңнің Раббыңның алдындағы дәрежеңді сақтау. Қандай жақсы нәрсе. Сол пайғамбарымыздың көркем мінезімен мінезденбегеннен кейін біз не істей алмай жатырық? Біз жаңағы қараса көзі тоймайтын мұсылмандардан болып қалып жатырмыз кейде. Көрдіңіздер ма? Сол пайғамбарымызға деген адамның жүрегінде сәл де болса не болу керек? Махаббат болу керек. Міне жас балалар, қараңыздар, мен сіздерге қызық оқиға айтып берейін. Өмірде болған оқиған. Қарағандыда отырған кезімізде кеше Елдос деген ұстаз бар, мына Ұлытау облысының өкілі имамы. Сол кісі айтып жатыр. Бауыржан Әлиұлы деген ұстаз болған, марқұм, Алла рахымына алсын, қайтыс болып кетті. Сол кісіге бір жамағаттан бір кісі келіп айтқан екен, ұстаз, үйде проблема деген бар ғой, шашты ағартып жіберді деп айтқан екен. Проблема, үй деген, үйге уже барғым келмейді деп айтады екен ше.
бірдеңе күтіп тұрады үйде дейді. Уже үй десе болды, жұмыс бітеді, кешкісін үйге бару керек десе болды. Маза кетеді дейді кәдімгідей үйге баруға ше. Берекетті көтеріп тастады дейді Құдай тағала үйде. Не істеймін ұстаз деп келген ғой. Бәріміздің ішімізде мазалап жүрген сұрақ қой сол. Не істеймін ұстаз деп келген кезде Бауыржан ұстаз айтқан екен, бауырым, сен пайғамбарымыздың өмірбаянын бір күнде 10 беттен оқы, и тоқтатпа деп айтқан екен. Бір күнде 10 бет оқы деп айтқан екен. И оқығаныңды айтпа деген екен әйеліңе. Қарасаңшы, ана оққаннан кейін ішіңе сыймайды, ол көрдің ба, Хадиша анамызды қарамайсың ба? Не сенікі мынау деп. Айтқың келіп өліп баратады ғой. Айтпа деген екен соны, айтпа. Оқы, и жат деген болды. 10 бет бірақ 11 бет оқыма. Сонымен бір ай оққан ғой, 10 беттен пайғамбарымыздың күнде өмірбаян оқиды, ұйықтайды деген. 10 бет оқиды, ұйықтайды. Болды. Бір айдан кейін жеңгешке кепті ғой жаңа. Не, өзің оқи бересің ба не деп. Не оқырсың сен осы деп. Оқысай бізде тыңдайық деп. Сонымен жаңа жеңгешкемен бірге оқыған, кейін балдарды қосқан, 2 айдан кейін жаңа семья басқаша болып кетті дейді. Қараңыздар. Ұстаздың келіп бір жамағат маңдайынан сүйіп жатыр. Ұстаз, Алла разы болсын, шайқалып кетейін деп тұрған семьямыз талып қалды деп айтты. Ей, маған емес, пайғамбарға рахмет айт. Пайғамбар үйіңе кіріп ет, берекет кірді деп айтты дейді. Көрдіңіздер ме? Пайғамбар үйден шығып кетсе, үйден берекет кетіп қалады. Ол кісі тірі күнінде қалай берекелі болды Халима анамыздың үйінде. Дұрыс па? Одан кейінгі барған жерлерінде берекет болды ма? Ол кісі өмірден өткеннен кейін де берекелі. Ол кісі өзі еске алынған жерлерде де берекелі. Естен шығармаңыздар. Қай жерде пайғамбар айтылады, ол жер берекет болды. Ол кісі қиямет күні де берекелі. Одан басқасының барлығы қайтарылып жатқанда, оның ғана сөзі қайтарылмайтындай берекелі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Көрдіңіз ба? Бір сираны оқып отқан кезде 10 бетінде қаншама салауат айтасың пайғамбарға. Үйіңе берекет кірмей не кіреді енді? Сондықтан мінекей бауырлар, бәріміз пайғамбарымызды тануымыз керек. Бәріміз пайғамбардың сөзін барынша барлық сөзден артық қоюымыз керек бауырлар. Менің мамандығым сол болғаннан кейін сіздерге осы туралы айтамын да, не айтам басқа? Басқа нәрсе айтайын ба әлде? Басқа болмайды, бүлдіремін. Ақота жайлы айтсам бүлдіремін. Міне қара. Пайғамбарымыздың қарасаңыз берекетін айтайын, қара. Қалай Михран деген сахаба болған. Михран деген. Сол сахаба бұл азат етілген құл ғой. Пайғамбарымыздың қызметінде болған екен. Пәленбай жыл қызмет. Дәрет су, анау, мынау бәрін дайындайды екен пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам. Сөйтіп күндердің бір күні Табук деген шайқас болады. Естулеріңіз бар ма? Табук деген шайқас? Пайғамбарымыздың неше жасында болды Табук деген шайқас? Бірінші айтқан адамға. Алпыс екі деген кім? 62 деген? Сіз ба 62 деген? Ей, машалла. Мінекей бауырым бірден айтты 62 жасында деді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның 62 жасында Табук деген шайқас болған. Демек өмірінің ең соңғы жорығы. Сол жорықтан қайтып келе жатқан кезде айтқан екен. Сахабалар сөйледі, "Я Расулалла, тағы да бұдан да мықты жорық бар ма?" десе, "Бұдан да үлкен шайқас бар" деп айтты дейді. Ойбай, қандай шайқас десе, "Бұл әркімнің өз нәпсісімен күресетін шайқасы" деп айтты дейді. Көрдіңіздер ме? Сол Табук шайқасына кетіп бара жатқан кезде, бауырымызға ма? Мінекей, пайғамбарымызға салауат айтып жүрсін деп тасбих беріп жатыр сізге. Алла разы болсын, машалла. Пайғамбарымыз өмірбаянын тыңдап жүрсіз ба? Ани, көрдіңіздер ме? Ани. Пайғамбарымыздың өмірбаянын тыңдайды екен. Құдай тағала берекетін үйіп төгіп береді, ертең көресіздер бұл бауырымызға иншалла. Қараңыздар, мына сахабаға қалай берген, қараңыздар, берекетті. Сонымен бұл соғыс тарихта екінші аты бар. Не деп аталады? Табук шайқасының екінші аты? Тағы бір кітап берейін, аяйын ба? Ағаларым, Жоқ. Табук шайқасының тарихта тағы екінші аты бар. Не деп аталады ол? Міне, осыдан біздің пайғамбарымызды танитындығыңызды білесеңіздер болады. Не деп аталады?
Ұмытып қалдыңыздар ма? Мейлі, ұмытып қалған шығар. Айтуға ұялып отырсыздар ма? Жаттап алыңыздар онда. Бұл жорықтың екінші аты тарихтағы қиындық шайқасы деп аталады екен. Жоқ, қиындық. Ғазватул уср деп аталады. Ауыр шайқас деп аталады екен. Неге ауыр десек, бұл шайқас болатын жылы Мәдинада жұт болған екен. Сахабалар не мініп баратын аттап алмаған, не қару жарақ салатын көлік таба алмаған. Қараңыздар. Сол үшін бұл ауыр шайқас. Кейбір сахабалар ойланып қалған, біз барамыз ба, бармаймыз ба, қалай болады деген сияқты ойланып қалған. Үйдегілер қалай болады деген бала шаға деп. 600 ба 700 километр ғой Табук деген. Қарасаңызшы. Соған кетіп бара жатыр. Жаздың аптап ыстығы. Сонда бір-екі түйеге жүк, бір-екі түйелік жүктірді, қару жарақ, бәлематар, құрал сайман. Мехран деген сахаба жүгіріп жүр, бұлай да бұлай. Жүгіріп жүріп пайғамбарымызға кетті. Я Расулалла, мынаны қаққа саламыз дейді ғой. Не істейміз мынаны? Көлік жоқ десе, пайғамбарымыз айтты дейді саллаллаху алейхи вассалам. Әй Мехран, сен көтересің деп айтты дейді ғой. Машалла. Екі түйенің, бір түйе или екі түйенің жүгі. Сонда Мехранның, я Алланың елшісі, мен мына түйе көтере алмайтын нәрсені қалай көтерем мен? Белім грижа шығып кетеді ғой, мен үйтак өзім әреңдігінде жүн бөлейін деп айтпаған ғой жақ сахаба. Көрдіңіз ба? Басқа біреу болса айтып қою мүмкін бе сөйтіп. Солай айтпағанда болды деп айтады дейді. Бопты дейді ғой бұяқта. Дәл солай бопты. Я Расулалла, я Алланың елшісі, бопты деп айтады дейді. Сөйтіп жаңағын көтерді, Табукқа қарай кетті дейді ғой. Жаңағы километрдің бәрін сіз барды дейді. Бір кезде анаяқтан Византия империясы соғысқа келмей қалды дейді ғой. Қайтадан көтеріп алып қайтты дейді. Туда обратно алып қайтқан ғой. Сонда сахабалар сөйледі, сен қалай көтердің десе, білмеймін, үстімде жүк жоқ сияқты, зонтик сияқты деп айтады дейді үстімде. Не себепті білесіздер ма? Мұғжиза ғой, пайғамбарымыздың сөзі. Егер де жаңағыдай қылып айтқанда, қалай көтерем деген кезде көтере алмай қалады дейді ғалымдар айтады. Қалай көтерем мен я Расулалла деген кезде оны көтере алмайды дейді ол. Көрдіңіз ба? Сондықтан ана жаңа сахаба барып қайтқан кезде пайғамбарымыз айтқан екен. Ей Мехран, болды сенің атың Сафинатус Сахара. Сен Сахараның кемесісің деп айтыр дейді. Сен Сахараның кемесісің деп айтыр дейді. Шөлдің кемесісің деген ғой. Қараңыз. Сонымен пайғамбарымыз дүниеден өтеді. Бұл кісіге өте ауыр тиеді. Өйткені көп күндерін, түндерін пайғамбармен бірге өткізген. Сондай ауыр Мәдинада өмір сүру қиындайды. Тасташ дейді де Мәдинадан шығып теңізге саудагерлермен бірге шығып кетеді кемемен. Кеме теңізде аударылады ғой. Кемедегі бүкіл саудагер өледі. Мынау бір таяқпен аман қалып қойған дейді. Бір таяқпен аман қалып қойған дейді. Сөйтіп бір островқа, жағалауға, аралға жетсе, аралдан бүйтіп көзін ашса дейді, бір арыстан кеп тұр дейді ғой. Болды ғой. Ла илаха иллалланы айтып үлгірсең үлгіргенің, үлгірмесең басыңды солаймен жұтып жібереді ана арыстан бар ғой. Жабай арыстан ғой. Бұның қара ауызына келген сөзін қарасаңызшы. Арыстан деп айтады дейді ғой. Арыстан, ана сахибу Расулилла Сафинату Сахра деп айтады дейді. Арыстан, мен Алла елшісінің досы шөлдің кемесімін ғой деп айтады дейді. Ойбай, машалла, қош келдің. Деп ішінен айтқан шығар арыстан. Өйткені ырррр деп кетіп қалды дейді ғой. Бұл оқиға сахих кәдімгідей болған оқиға айтып жатырмын сіздерге, сенімді. Ана арыстан ырррр деп кетіп қалды дейді ғой. Как будто болды, пайғамбар айтқан болса болды деген сияқты кетіп жатыр. Пайғамбар дүниеден өтіп кетті, берекеті тиіп жатыр ма жаңа кісіге? Пожалуйста, міне дәл солай берекеті тиеді пайғамбардың. Қараңыздар. Осыны айтайын дегенмін ғой. Көрдіңіздер ма? Құрметті ағайындар, Алла разы болсын. Міне сондай, көрдіңіздер ма? Пайғамбарға деген махаббат, пайғамбардың берекеті, ол барда да, жоқта да не істей береді? Жүзеге аса береді, бауырлар. Сондықтан пайғамбарымызды өте қатты тануымыз керек. Әрқайсымыз жеке-жеке тануымыз керек. Омар деген сахабаны білесіздер ғой? Омар деген сахаба. Бәрі біледі ғой, Омарды танымайтын ешкім жоқ. Радиаллаху анху. Бір күні кел жатқан ғой енді бұлай Мәдинада. Бір кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи Омардың қолынан ұстайды ғой. Ойбай, Омардың тұла бойынан тоғырады дейді радиаллаху анху. Қараңыздар, ең асыл зат пайғамбарымыз, ең Алланың сүйікті елшісі пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи қолыңнан ұстаған кезде бар ғой,
Жаңа баягы күн ата турганда шынтагың тип кетсе зылдайт деп айтады эми. Пайгамбарыбыз устаган кезде колуна Омардын кула бою дирилдеген экен. Жүрегі қатты соғып, Аллаң ешсі, мен сені өзімнен кейін барлығынан қатты жақсы көрем деп айтып жіберген ғой. Сонда пайғамбарымыз айтты дейді саллаллаху алейхи вассалам, ей Омар, ай, енді қанша жыл қасында жүр ғой пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам. Омар, сенің әлі иманың толықпапты ғой деп айтады дейді. Неге я Расулалла? Ей, сендердің қайсы бірің мені өзінен де, бала шағасынан да, ата анасынан да, дүниесінен де артық жақсы көрмейінше, әлі толық иман келтірген болмайды деп айтты дейді. Көрдіңіздер ме? Қараңыздар енді, біз қайда, пайғамбар қайда? Мына жүрек кімге кетіп жатыр, Құдай білсін ол. Кімге кетпей жатыр деп айтса дейді ол, бір кісі айтады. Сол мінекей пайғамбарымызды тануымызға жұмсау керек, шамал уақытты. Өмірдің кішкентай бір бөлігінде пайғамбарымызды тануға не істеу керек? Жұмсау керек. Сол кезде адамның өміріне гүл, абат